Сәлеметсіздер ме, комиссия мүшелері! Павлодар облысының Павлодар қаласының Жас дарын мамандандырылған мектеп лицейінің математика пәнінің мұғалімі Жанарбек Иран. Аманат партиясының ұйымдастырып отырған Математика Talks Kids платформасының кандидаты боламын. Мұғалім Talks Kids платформасының мақсаты, яғни білім берудегі инновация және цифрлық бағыты бойынша оқушыларды математика пәні арқылы, жасанды интеллект арқылы, платформалар арқылы математика пәнін қызықтыру. Talks Kids платформасы арқылы заманауи деңгейде білім беру арқылы оқушылардың пәнге деген қызығушылықтарын арттыру. Мұғалімнің Talks Kids платформасының қойылған мақсаттарға жеткізу барысында мен оқушыларға заманауи түрде ойын платформа арқылы, жасанды интеллект арқылы пәнге деген қызығушылықтарын арттырып, және де оқу бағдарламасын, тапсырмаларын ұсынамын. Мұғалімнің Talks Kids платформасы аясында оқушыларды пәнге деген қызығушылықтарды арттыру мақсатында әріптестеріме және де осы Павлодар облысының өңірдегі мұғалімдеріне онлайн түрде семинар өткізіп жүрмін және де жасанды интеллект онлайн платформаларды аясында видео түсіріп, ютубпен және де сайт арқылы бөлісіп жүрмін. Назар салып тыңдағандарыңызға көп рахмет.